респираторларын бізге кигізіп, түтінен көре алмай балашағамызды әзер алып шықтық. Сонда бірінші қабаттағы терезелерді сындырды. Біз айттық, ойбу, біз ол терезені өзіміздің ақымызға салдырып едік. Дегенде адамның өмірі бұл терезеден не қымбат, бұл жерде түтіннен тұншығып жатсыздар, болмайды деп сындырып, бәрімізді далаға алып шығып, осындағы жүгіріп жүрген полиция қызметкерлерін көріп өте риза болдым. Олардың соншама қызмет көрсетіп, соншама халыққа деген жандарын беріп, жандарын салып жатқанын көргенде, расында да осы Қазақстан азаматы бола тұра қатты ризашылығымды көрсетіп, білдіріп, рахметімді айтқым келді. Бірақ олардың аты жөні кім екенін білмеймін. Түнгі таңғы 4-те осы 4-5 қызметкерлері полиция жүгіріп барлық жағдайларды жасады. Сіз айтып тұрған бейбіт күннің батырлары міне осы азаматтар. Елордадағы патрульдік полиция полкінде қызмет атқаратын Ғалымжан Ибрагимов пен Қайрат Ахметов сол түні Куврин көшесіндегі үйден шыққан өрттен 65 пәтердің тұрғынын аман алып қалған. Оқиғаны олар былай баяндайды. Сыртта ешқандай түтін не көрінген жоқ. Дворға жүгіріп, компанияға екеуміз Қайрат дворға кіргеннен кейін өзі 4-ші подъезден адамдар шығып жатыр екен, бір екі кісі. Ол жерде біз екіге бөліндік Нафанияға екеуміз. Мен Нафанияым, Қайрат екінші этажға кетті. Халықтарды шығаруға, тұрғындарды шығаруға. А мен сразу 3-ші этажға кеттім. Барлығын сразу далаға шығару мүмкін болмады, өйткені жаңағы лестницада қою қара түтін тұрды. Ол жерде адам тұншығып қалу қаупі болды да. Сол түтін мынау 6-7 этажға дейін көтерілді. Өрт мына жерде орын алған. Осы үйдің тұрғыны подъезде темекі шегіп, тұқылын жертөлеге қарай тастай салған. Таңғы сағат 4-5-тің шамасында жертөледегі заттар сол шоқтан тұтанып, қара түтін басқан. Бізге хабарлама түскенде осы маңайды тексеріп жүрген едік. Дер кезінде жеттік. Әріптесіміз екеуміз тұрғындарды балконға шығарып, өрт сөндірушілер келгенше түтінді сейілтуге тырыстық. Тіпті 6-7 қабаттан адамдарды төменге түсіру мүмкін болмады. Сөйтіп өрт сөндірушілердің сатысымен балаларды, жүкті әйелдерді сыртқа шығардық. Мұндай жағдай орын алса, кез келген осындай әрекетке барар анық. Әрі бұл біздің жұмысымыз емес пе? Бұл бір ғана жағдай. Қауіпсіздікті қадағалайтындар мұндай оқиғалармен жиі бетпе-бет келіп жатады. Әлбетте бірінші болып көмек қолын созатын да осы мамандар. Алайда осындай жақсылықтарын бір сәтте ұмыт қалдырып, кейбіреуіміз шақырғанда келмейді. Сылбыр қимылдайды деп базынамызда жеткіземіз. 100 мың тұрғынның қауіпсіздігін қадағалауға 373 полициядан ғана бөлінеді десек, демек ол ескертпелерге айтылар себеп те бар. 2019 жылдан жол картасы басталып кетті. 2021 жылға дейін сол бағыт бойынша біз ішкі істер министрлігін 11%-ға қысқарттық. Және де қазір сол қысқартылғаннан кейін біздің полиция саны 72 мың бірлік саналады. Енді мынау 100 мың сіз айтқандай халыққа есептегенде ол бізде бұрын 473-ке бірлік болған, қазір 373-ке дейін түсті. Негізгі ол орташа еуропалық цифра деп есептеледі, бірақ ұмытып кетпеу керек, біздің еліміз үлкен, көлемі білесіздер 9-ші орын алады, сондықтан біз үшін бұл сан әлі орташа деп ойлаймын, бұл бағытта әлі жұмыс істеу керек. Реформа бағытында біз бұны жайдан жай қысқартқан жоқпыз, біз бұл полицияның жұмысын дұрыс бағытқа қойып, бәр жерде жүру қажеті жоқ, полиция керек жерде ғана тез келу керек. Біз оны бәрін қазір цифрға ауыстырып жатырмыз, үлкен карта жасап жатырмыз. Президент полиция қызметін реформалауды өткен жол тапсырған болатын. Басты мәселе саладағы жемқорлықты жою. Тапсырма бойынша қазір бірнеше жоба жүзеге асып жатыр. Мәселен, өткен жылы қала кіреберісіндегі бақылау бекеттері алына бастады. Бос тұрған кезде көбінесе тоқтататын, грузды тексеріп, әрине уақыт алады, тоқтаған сайын уақыт көп. Қазір жақсы болды, бостар жоқ, біз проблема өтіп кетесің. Иә, қазір посттан өту мәселе туындатпайды, алайда бұл тәртіп бақыланбайды деген сөз емес. Арнайы бейне бақылау қойылып, тәртіп сақшыларының жұмысына сеп болды. Жүргізушілер сергекке шағым білдірсе де, бақылаушы құрал оң нәтижесін беріп жатыр. Биыл бір ғана Нұрсұлтанның өзінде жол ережесін бұзғандар саны 43%-ке азайған. Сонымен қатар полиция қызметкерлері айыппұлды бұрынғыдай қағазға толтырып отырмайды. Уақытты үнемдеу, айғақ көрсету үшін олар бейне тіркеуіштермен, планшеттермен, рациямен жабдықталған. Бұл тек жұмысты жеделдетуді ғана көздемейді, тәртіп сақшыларының қызметін қадағалауға да мүмкіндік береді. Жемқорлықты жою мақсатында биыл ішкі істер органдары қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын көтеру де қолға алынды. Өйткені полиция қызметкері пара алмау үшін оның жағдайы жақсы болуға жетті.
президентіміз үлкен алқаға қатысты, және сол жерде ары қарай жалақыны 3 жылдың ішінде 30%-ға көтеруге тапсырма берді. Біз сол бағытта қазір Ішкі істер министрлігі жұмыс атқарып жатырмыз. Бізде қазір 46.4% жеке құрам тұрғын үйінде төлемақы алады өзінің жұмысы үшін. Енді соңғы кезде президентіміз бізге тағы да бұл бағытты кеңейтіп жатыр. Бірінші қаңтардан бастап 80%-ға дейін жеке құрам тұрғын үй ақысын алуға мүмкіндігі болады. Құқық қорғау органдарының жұртқа жақын болатын тұсы учаскелік полиция инспекторлерімен байланысты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы халыққа жолдауында жергілікті полиция қызметіне айрықша тоқталды. Жұртқа жақын полиция қағидатын енгізді. Осыған орай учаскелік инспектордың роліне баса мән берілмек, себебі жергілікті полиция қызметі халықпен тікелей қарым-қатынаста болуға тиіс.